Бізге теріні зерттеу және түсіну расында ұнайды. Ғалами компания ретінде бізге әйелдердің теріге күтім жасаудағы әртүрлі қажеттіліктерін ескеру өте маңызды. Инновациялар шабыттан туады, ал шабыттану үшін себеп көп. Біздің өз ісіне адал ғалымдардан құралған арнайы командамыз үздік технологиялар мен тенденциялар іздеп жер шарын мұқият зерттейді. Инновациялар бұл біздің компаниямыздың ДНК-сы. Олар бізге жаңа, тамаша және айрықша нәрсе жасауға түрткі болады. Серіктес туынды бұл үздік идеяның күші. Біз оларды біріктіріп, тамаша бір нәрсе жасаймыз. Бұл біздің зерттемелер және әзірлемелер бөлімінде жасалады. Жыл сайын біздің зертханамызда жүздеген қосынды бағалаудан өтеді. Біз қосындыларды таңдап жатқан кезде, сіздер оларды теріге жеткізудің ең тиімді жолдарын таңдауларыңыз қажет. Клиенттерге өнімнің тамаша формуласын бере білу және оны тиімді ету арасында теңгерім бар. Бұл форма, бұл текстура, бұл эстетика, бұл өнімнен алған сезім мен әсер бұрын жағып көргендерден өзгеше болатын сәт. Мен айрықша өнім шығаратынымызды мақтан етемін. Біз инновацияларды жасаудың әрбір сатысын қорғаймыз. Біз тамаша құралдарымызды осылай жетілдіре аламыз. Біз дизайнды, қаптаманы, формуланы және қосындыларды қорғаймыз. Біз нақты 1400-ден аса ғалами патент алдық. Mary Kay компаниясы әр өнім және әр қосынды қауіпсіздіктің, тиімділіктің және сапаның ең жоғарғы стандартына сай келетініне көз жеткізу үшін жыл сайын миллиондаған доллар жұмсайды және жүздеген мың тест жүргізеді. Біз индустриядағы стандарттардан озық келеміз. Біздің шешімдеріміз пікірге емес, ғылыми фактілерге негізделген. Кез келген жастағы әйелдерге теріге күтім жасауда жеке бьюти шешім ұсыну өте маңызды. Мен әйелдердің Mary Kay өнімін жағып көргенде сенімділікті сезінгенін, сұлулық кеңесшісінің оған өнімнің 100% ұнағанын білгенін қалаймын. Мен күтім құралдарын жағатын әйелдердің сенімділігін осыдан көрем.